Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы көмірсулар. Жоспары моносахаридтер, жіктелуі, гексозалар құрылысы, ДЛ қатары, Фишер формулалары, моносахаридтердің циклооксотаутомериясы, Хеурис формуласы, моносахаридтердің химиялық қасиеттері, олигосахаридтер және полисахаридтер. Көмірсулар, барлық тірі ағзада энергия беретін органикалық зат және көміртек көзі. Көмірсулар дәмі тәтті, суда еритін қанттар деген атпен белгілі табиғатта кеңінен таралған табиғи қосылыстармен бірге химиялық табиғаты жағынан ұқсас, бірақ құрамы бойынша күрделірек суда ерімейтін және тәтті дәмі жоқ крахмал, селлюлоза сияқты заттарды айтады. Көмірсулар жануарлар мен өсімдіктер тіршілігінде маңызды қызмет атқарады. Майлар мен ақуыздармен бірге көмірсулар адам және жануарлар тағамының негізгі құрамдас бөлігі болып саналады. Көмірсулар фотосинтездің алғашқы өнімі болып табылады. Көмірсулардың өсімдіктер мен жануарлар тіршілігінде маңызы өте зор. Жануарлар ағзасында көмірсулардың тотыққуынан бөлінген энергия ағзадағы тіршілік процестерін қамтамасыз етеді. Көмірсулар мен олардың туындылары маңызды биологиялық қосылыстардың құрамында кездеседі. Нуклеин қышқылдарының, коферменттердің, витаминдердің, антибиотиктердің тағы басқалар. Олар дәрі-дәрмек ретінде кеңінен қолданылады. Көмірсулар құрамында құрамы мен құрылымына қарай моно, олиго және полисахаридтер болып үшке бөлінеді. Моносахаридтер бұл жай көмірсулар, олар судың әсерінен ыдырамайды, яғни гидролизденбейді. Олигосахаридтер күрделі көмірсулар, олигосахаридтердің тәтті дәмі бар, суда ериді, ерітінділер түзеді. Гидролиз нәтижесінде моносахаридтер молекуласына дейін ыдырайды. Ең маңыздылары дисахаридтер. Полисахаридтер күрделі көмірсулар, полисахаридтердің тәтті дәмі жоқ және суда мүлдем ерімейді. Олар коллоидтық ерітінділер түзіп ісінеді. Олар жоғары молекулалық қосылыстар. Жартылай гидролиз кезінде олар олигосахаридтерге, ал толық гидролиздің нәтижесінде моносахаридтердің жүздеген мыңдаған молекулаларына ыдырайды. Олар дәрі-дәрмек ретінде кеңінен қолданылады. Көріп отырғандарыңыздай көмірсулар, моносахаридтер бұл жай қанттар гидролизденбейді. Олигосахаридтер төменгі молекулалы заттар гидролизденеді және полисахаридтер жоғары молекулалы заттар гидролизденеді. Моносахаридтердің өзі альдозалар, кетозалар және көміртек санына қарай тетраоза, пентоза, гексозалар болып жіктеледі. Олигосахаридтер тотықсызданатын, тотықсызданбайтын болып жіктеледі. Полисахаридтер гомо және гетерополисахаридтер болып жіктеледі. Тетроздар мен пентоздардың өкілдері моносахаридтер немесе монозалар молекуласының құрамында бір карбонил тобы және бірнеше гидроксил тобы бар гетерофункционалды қосылыстар. Моносахаридтердің көне атауына әдетте оза жалғауы жалғанады. Эритроза, Д-триоза, Д-рибоза, Д-ксилозаны көріп отырсыздар. Бес көміртек болса, бес көміртек балалар пентозалар. Гексозалардың өкілдері альдегид пен кетон тобының болуына қарай альдозалар мен кетозаларға жіктеледі. Мысалы, глюкоза дегеніміз альдоза, фруктоза дегеніміз кетоза. Яғни, глюкозаның құрамында альдегид тобы бар карбонилді, ал фруктозаның құрамында кетон тобы болғандықтан ол кетозаға жатады. Стереоизомерлер атомдардың және атомдар тобының кеңістікте орналасуымен ерекшеленетін изомерлер. Хиралдылық сөз ағылшынша грекше хир деген мағынаны білдіреді. Яғни хир деген қол деген мағынаны білдіреді. Яғни екі заттың айнада көрініс түрінде болатын кеңістікте бір-біріне сәйкес келмейтін деген сөзді білдіреді. Мысалы, Д глюкоза берілген. Ортасындағы 4 жоғарыдан төмен қарай нөмірлейміз, 6 көміртегі бар. Ортадағы 4 көміртегі асимметриялық көміртегі, оны жұлдызшамен белгілейміз. Бұл жерде
негізгі тізбектің оң жағында егер орналасса, гидроксил тобы соңына, соңғы гидроксил тобына қараймыз, д-глюкоза деп атаймыз. Ал айнадағы бейнесі, онда бәрі сол жаққа қарай ауысады, онда л-глюкоза деп аталады. Бұлардың физикалық, химиялық қасиеттері бірде, яғни поляризацияланған жарық сәулелерін әртүрлі бұрыштарға бұрады. Сондықтан бұларды біз оптикалық изомерлер немесе энантиомерлер деп атаймыз. Келесі стереоизомерлердің D және немесе L генетикалық қатарына жататын карбонил тобынан алыс орналасқан 5-ші асимметриялық көміртек атомындағы сутек пен гидроксил тобының орналасуын стандарт ретінде алынған глицерин альдегидімен салыстырып анықтайды. Мына жерде D глицерин альдегиді гидроксил тобы оң жақта және L глицерин альдегидінде гидроксил тобы асимметриялық көміртектегі сол жақта орналасқан. Өзара айырмашылығы айнадағы бейнесінде болмайтын және физикалық химиялық қасиеттері әртүрлі оптикалық изомерлерді диастеомерлер деп атаймыз. Екі өзара стереоизомерде бірнеше хиралдық орталықтар болып, олар бір-бірінен тек бір ғана хиралды орталықта конфигурация жөнінен айырмашылықта болса, оларды эпимерлер деп атаймыз. Диастеомерлерге мысалы маноза мен галактоза жатады. Д-маноза, д-галактоза бір-біріне эфирмер болып табылады. Бір көміртегінен хиралды орталығынан айырмашылықтары бар. Таутомерия бұл бір-біріне бір қайтымды айналатын динамикалық тепе-теңдікте болатын изомерлер. Моносахаридтерге циклді оксо таутомериясы тән. Бұл моносахаридтердің оксо түрінен циклді түрінен, ал цикл түрінен қайтадан оксо түріне айналуы. Мына жерде глюкозаның оксо және циклді түрлері берілген. Глюкозаның циклді жартылай ацетат түрінің түзілуін түсіндіріп өткім келеді. Көміртегі атомын тігінен бір түзудің бойына орналастырады. Үлкен функционалды топтан бастап нөмірлейміз. Моносахаридтер молекуласында тізбек түрінде бір мезгілде карбонил тобы және бірнеше спирт топтары орналастырылады. Атап айтқанда 4-ші және 5-ші жағдайдағы спирт топтары карбонил тобына кеңістікте емін-еркін жақындап, нәтижесінде өзара әрекеттесіп, ішкі жартылай ацеталдар түзеді. Олар циклдық құрылымға ие болады. Моносахаридтің циклді түрі түзілгенде жаңа асимметриялық көміртегі атомы пайда болады. Алды гексозалар бірінші көміртегі, оны жұлдызшамен белгілейміз. Жаңа асимметриялық көміртегі атомының пайда болуына байланысты тағы да екі жаңа стереоизомерлер түзіледі. Олар альфа аномерлер және бетта аномерлер. Бұл пайда болған проекциялық формула Фишер формуласы деп аталады. Альфа, бетта аномерлер диастемерлерге жатады. Олар бірінен бір айырмашылығы тек жоғарғы, яғни бірінші асимметриялық көміртегі атомының конфигурациясында ғана. Егер жаңадан пайда болған, яғни жартылай ацеталдық гидроксил тобы оң жақта орналасса, онда альфа аномер деп аталады. Егер сол жақта орналасса, бетта аномер деп аталады. Альфа мен бетта аномерлер біріне бір тек карбонил тобы арқылы ғана айналады. Альфа және бетта аномерлер оптикалық антиподтарға жатпайды, яғни бұлар энантиомерлер емес, бұлар диастемерлер, яғни альфа, бетта, глюкопиранозалар екеуі де оңға бұрады, бірақ әртүрлі бұрышқа. Мысалы, альфа 112 градусқа, ал бетта 19 градусқа. Егер молекулада бірнеше асимметриялық көміртегі атомы болса, стемерлердің саны көбейеді. Олардың саны Ван Гог формуласымен анықтаймыз. Яғни N тең болады 2-нің N дәрежесі. Бұл жерде үлкен N стереоизомерлер саны, ал кішкентай N асимметриялық көміртек саны. Мысалы, глюкозада альдогексозаның оксо түрінде 16 стереоизомер болса, циклды түрінде, яғни 5 асимметриялық көміртек пайда болғанда 32 стереоизомерлер болады. Себебі 5 асимметриялық көміртегі бар. 1925-30 жылдары Хьюрс тәжірибелер жүзінде сақина мөлшерін анықтап, 5 мүшелі сақина фуранға сәйкес фураноза, 6 мүшелі сақина пиранға сәйкес пираноза деп
атады. Хьюрс формуласын түзуін көріп отырсыздар. Циклды түрдегі моносахарттерінің құрылысын перспективалы формулалар немесе Хьюрс формулаларымен кескіндеуге болады. Бұндай формулаларда сутек атомдарының гидроксил топтарының сақинаның жазықтығына қарағанда кеңістікке қалай орналасқанын жақсы көруге болады. Хьюрс бойынша моносахарттерінің циклы горизонтал жазықтықта жатыр деп қарастыру керек. Көміртегі атомдары жазылмайды. Сақинаның бізге жақын орналасқан жағын қалыңдатқан сызықпен белгілейміз. Яғни сақинаның бізге жақын орналасқан жағын қалыңдатқан сызықпен белгіленеді. Оттек атомы, яғни оң жақтағы оттек, егер де негізгі тізбектегі көміртегі атомдарының оң жағындағы функционал топтар, яғни сақинаның төменгі жағына жазылады. Фишер формуласындағы тізбектің оң жағында орналасқан сутек атомдары мен гидроксил топтар сақинаның астыңғы жағына, ал сол жағын орналасқан сутек атомдары мен гидроксил топтары жоғарғы жағына жазылады. Егер жартылай ацеталды гидроксил циклдың астында орналасса, онда альфа аномер деп атаймыз. Егер циклдың үстінде орналасса, бетта аномер деп атаймыз. Мысалы, глюкопиранозаның Хьюрс формуласы альфа д глюкопираноза деп аталады. Мына бізде глюкозаның бетта аномеріндегі Хьюрс формуласы бетта д глюкопираноза деп аталады. Яғни негізгі тізбекте глюкозаның бізде 6 көміртегінен құралған гексозаға жатады. Сондықтан оң жақтан егер нөмірлесек, глюкозаның үшінші көміртегінде оң жақта сутек, сондықтан сақинаның астында үшінші көміртегінде сутек орналасады. Фруктозаның Фишер және Хьюрс формулалары фруктозаның глюкозадан айырмашылығы бірінші екінші көміртегі атомында. Фруктоза негізінде 6 мүшелі емес, 5 мүшелі цикл түрінде болады. Ішкі жартылай кетал түзеді. Фруктоза оксо түрінің 8 стереоизомері бар, олар 4 бар энантиомерлер түзеді, ал фруктозаның циклды түрінің 16 стереоизомері болады. Мына жерде де бізде фруктоза берілген, ол кето гексозаға жатады. Екінші көміртегінде кетон тобы тұр. Осы кетон тобы соңғы спирт тобымен әрекеттесіп, бұл жерде сутегі оттегіне тартылады. Қос байланысы ажырап, тағы бір асимметрия көміртегі атомы пайда болды. Ішкі жартылай кетал түзілді. Яғни бұл жерде егер де 3 асимметриялы көміртек болған, 4 асимметрия көміртек болғандықтан оттек арқылы жалғасып, бұлар 5 бұрышты сақина фуран түзеді. Егер альфада фруктоза қалай түзілгенін қарасақ, бірінші және 6-шы спирт топтары сақинаның сыртына жазылады. Не жерде альфа болғандықтан бірінші альфа болғандықтан гидроксил тобы, спирт тобы сақинаның төменгі жағына жазылады. Мына бірінші көміртек, үшінші көміртегімізде бізде сутек оң жақта жазылады. Оң жақта сақинаның төменгі жағына жазылады. Төртіншіде гидроксил тобы, бесте сутегі, алтыншы сақинаның сыртына жазылады. Сонда Фишерден Хьюрс формуласын жазатын болсақ, мына шыққан формуламыз Хьюрс бойынша альфа д фруктофураноза деп аталады. Беттада гидроксил тобы жоғарғы жағына жазылады. Сақинаның бетта д фруктофураноза деп атаймыз. Пентозаларға рибозадан басқа, фруктозадан басқа рибоза, дезоксирибоза, ксилоза жатады. Дезоксирибоза, дезоксиқант, екінші көміртегі атомында гидроксил тобының орнында сутек болады. Ал рибоза мен дезоксирибоза РНК-ның және ДНК-ның құрамына кіреді. Мына жерде рибозаның Хьюрс формуласы берілген: альфа да рибофураноза, бетта да рибофураноза. Сонымен бірге аминоқанттар, гексозалардың туындыларына аминоқанттар, гексоаминдер жатады. Оларда екінші көміртегі атомында тұрған гидроксил тобының орнында амин тобы орналасқан. Глюкозамин, галактозамин. Олардың ацилді туындылары күрделі көмірсулар гетерополисахаридтердің құрамында болады.
моносахаридтердің химиялық қасиеттеріне келсек, бірінші гликозид түзу реакциясы, моносахаридтердің цикл түрі жартылай ацеталь, сондықтан сусыз қышқылдық катализатордың қатысуымен спирттермен әрекеттесіп, ацеталь, яғни гликозид түзеді. Гликозидтер табиғатта кездеседі, мысалы дәрілік өсімдіктердің құрамында болатын жүрек гликозидтері, глюкозаның гликозидтері глюкозид, галактозаның гликозидтері галактозид деп аталады. Жай эфирден айырмашылығы, гликозидтер минералды қышқылдардың қатысуымен оңай гидролизденеді. Мына жерден қарап отырсыздар, галактопираноза, этанол, спирт қосамыз. Тұз қышқылының құрғақ күйде қатысуымен сонда бірінші бізде пайда болған бірінші спирт тобы, гликозидтік гидроксил бізде сол жердегі спирт тобы, спиртпен әрекеті сутегінің орнын спирт қалдығы басады. Шыққан өнімді этил бетаны галактопиранозид деп атаймыз. Озид деген жалғау жалғанады. Немесе галактозаның этил гликозиді деп аталады. Тотықсыздану реакциялары. Тотығу реакциялары нейтрал немесе қышқылдық ортада, тотығу реакциялар құрылымдық зерттеулер мен биохимиялық анализдерде моносахаридтерді атап айтқанда глюкозаны биологиялық сұйықтықтардан несеп қаннан табу үшін қолданылады. Тотығу жағдайында әртүрлі өнімдер түзіледі. Бром суы мысалы альдозаларын тек альдегид топтарын ғана карбоксил топтарына дейін тотықтырады. Мысалы глюкозадан глюкон қышқылына, мысалы глюкоза глюкон қышқылына дейін тотығады. Маноза манон қышқылы, галактоза галактон қышқылы. Яғни бірінші альдегид тобы промсонның қатысуымен карбоксил тобына дейін, карбон қышқылдарына дейін тотығады. Бұл бізде әлсіз тотығу. Келесі күшті тотығу. Күшті тотығу кездерінде арық қышқылдары түзіледі. Яғни азот қышқылы альдоза мен кетозалар дикарбон қышқылы гликар қышқылына дейін тотықтырады. Манозадан манар, галактозаның галактар қышқылы түзіледі. Мысалы глюкозаға азот қышқылын қосатын болсақ, бірінші альдегид топ және соңғы спирт тобы карбон қышқылдарына дейін тотығады. Мысалы глюкоза глюкар қышқылына айналады. Келесі ерекше тотығу кезінде альдегид тобы қорғалып, біріншілік спирт тобы тотыға урон қышқылдарына дейін айналады. Урон қышқылдары гетерополисахаридті құрайды. Манозадан манурон қышқылы, галактозадан галакторон қышқылдары алынады. Мысалы глюкозаның ете гликозинін тотықтырып, спирт тобын карбон қышқылдарына дейін тотығады. Арғарай қышқылдық ортада гидролиз деп спирт бөлініп кетіп, альфада глюкурон қышқылы алынады. Мына жерде сақиналы түрі, да ашық түрлі формуласы да глюкурон қышқылы. Глюкурон қышқылдарын декарбоксил деп, карбоксил тобынан газ бөлінеді, суық декарбоксил деп арқылы глюкурон қышқылдарынан пентозалар алынады. Моносахаридтер кәдімгі альдегидтер сияқты күміс айна, толин, стромер, фелинг реакцияларына түседі. Бұл реакциялар альдегид тобын анықтау үшін сапалық реакциялар болып табылады. Сілтілік ортада, мысалы, глюкозаның гидролиздену реакциясы, бұл тромер реакциясы, әртүрлі өнімдер, біз бірінші қызыл кірпіш түсті тұнба түзіледі, ары қарай қыздырсақ, ол сумен мыс оксидіне айналады. Моносахаридтердің тағы бір қасиеті көп атомды спирттерге тән қасиеттер көрсетеді. Көп атомды спирттер тәрізді моносахаридтер мыс гидроксидінің көгілдір тұнбасымен әрекеттесіп, мыс сахаратын түзеді. Бұл реакция суықта жүреді және көп атомды спирттерге сапалық реакция болып саналады. Мына жерде д-глюкоза міне қатар тұрған екі спирт тобының сутегінің орнын мыс басады, судың екі молекуласы бөлініп шығады. Мысалы, глюкозадан мыс сахарады түзіледі, көк түсті мыс сахарады. Бұл көп атомды спирттерге сапалы реакция.
Моносахаридтердің фосфаттары, табиғатты моносахаридтен толық емес фосфаттары, монозалардың орта фосфор қышқылымен түзген күрделі эфирлер кездеседі. Глюкоза мен фруктозаның фосфаттары өте маңызды орын алады, себебі олар ағзадағы көмірсулар алмасуының аралық өнімдері болып табылады. Мысалы, альфа-ды глюкопираноза 6 фосфаты, альфа-ды фруктофураноза 1 фосфаты. Олигосахаридтер. Олигосахаридтердің ішінде дисахаридтер кең тараған. Дисахаридтер гликозидтік түрде байланысқан екі моносахаридтен құралған гликозидтер болып табылады. Жалпы формуласы С12H22O11. Дисахаридтердің қасиеттері моносахаридтерге ұқсас, оптикалық активті. Гидролиздену кезінде моносахаридтердің екі молекуласын ыдырайды. Тотықсыздандыратын дисахаридтер құрамында бір бос гликозидті гидроксил тобы болады. Гликозидті гидроксил тобы оңай карбонил тобына ауыса алады, сондықтан бұл дисахаридтер мысты және күмісті тотықсыздандырады. Яғни күміс айна, тромер, феринг реакцияларына қатысады. Оларға мальтоза мен лактоза. Мальтоза отылған қант, мальтозаны крахмалдан немесе гликогеннен фермент амилазаның қатысуымен гидролиздеу арқылы алуға болады. Мальтоза екі глюкоза молекуласынан құралған. Біріншісі әрқашан альфа-ды глюкоза, яғни глюкопираноза болады. Яғни жерде мальтозаның формуласы. Бірінші глюкозаның бірінші спирт тобы, екінші глюкозаның төртінші спирт тобымен әрекетте су бөліп шығып, альфа-ды 1,4 гликозидпен байланысады, яғни бұл бізде мальтоза. Не үшін тотықсыздандыратын дейміз, өткенде бұларда жаңа айтып кеттік, бос күйінде гликозидтік гидроксил спирт тобы бар. Осы жерде спирт тобында міне сутек оттегіне қарай қосылып, сақина міне ашылады, OH міне және альдегид тобы пайда болады. Альдегид тобы пайда болғандықтан жаңа айтып кеттік, күміс айна толенс, яғни тромер феринг реакцияларына түседі. Лактоза, немесе сүт қанты деп аталады. Лактоза бета-ды галактопиранозамен альфа-ды немесе бета-ды глюкопиранозадан тұрады. Біріншісі әрдайым бета-ды галактопираноза. Бетта 1,4 гликозидтік байланыспен байланысқан. Бұл да бос күйінде гидроксил тобы бар, спирт тобы. Бұл да жаңағындай тотықсызданады, яғни тотықсыздандырады. Күміс айна, феринг, тромер реакцияларына түседі. Яғни бұларда мальтоза мен лактоза тотықсыздандыратын дисахаридтерге жатады. Бұларда бос күйінде гидроксил тобы болғандықтан олар циклооксо таутомерін түзеді және гликозидтер түзеді. Басқа да реакцияларға спирт тобы болғандықтан бұлар жай және күрделі эфир түзеді. Сонымен бірге гидролизденеді. Мысалы, лактоза галактоза мен глюкозаға гидролизденіп, галактоза мен глюкозаға ыдырайды. Келесі тотықсыздандырмайтын дисахарид. Құрамда бос гликозидті гидроксил тобы болмайды, сондықтан бұл дисахарид мысты және күмісті тотықсыздандырмайды. Оған мысалы сахароза жатады. Бос карбонил тобы жоқ, сондықтан оның тотықсыздандырғыш қасиеті болмайды. Сахароза өсімдік организмде олардың тамырында, сабағында жиі кездеседі. Сахароза қант қамысынан алынады. Сахароза бағалы азықтық өнім, дәмі тәтті, суда жақсы ериді. Қант қызылшасында 16-20%-ға дейін сахароза болады. Сахароза тағамға пайдаланатын қант. Сахарозаның құрылысы альфа-ды глюкопираноза мен бета-ды фруктофуранозадан тұрады. Арасындағы байланыс альфа-1,2 гликозидтік байланыспен байланысқан. Яғни бұл жерде бос, жаңағы айтып кеттік, бос гликозидтік гидроксил тобы болмайды. Ал басқа реакцияларға, яғни бұлар циклоксо таутомерін түзбейді, ал басқа реакцияларға түседі. Құрамда спирт тобы болғандықтан жай күрделі эфир түзеді, гидролизденеді глюкозаға және фруктозаға. Сонымен бірге
мыс гидроксидінің салқын күйдегі, мыс гидроксидімен салқын күйде, яғни бұл көп атымда спирттерге сапалы реакцияға түседі, сөйтіп мыс сахарадын түзеді. Полисахаридтер, күрделі көмірсулар, олар гликозидік байланыстармен жалғасқан мыңға дейін тіпті одан да көп моносахаридтерден құралады. Полисахаридтерге жататындар крахмал, гликоген, целлюлоза, инулин, гемицеллюлоза және пентозандар. Кейбір полисахаридтер мукополисахаридтер деп аталады. Олар аминосахаридтер мен урон қышқылдарынан тұрады. Оларға гиалурон қышқылы, хитин, лигнин, гепарин тағы басқа жатады. Полисахаридтердің өзі екіге бөлінеді. Гомополисахаридтер, гетерополисахаридтер. Гомополисахаридтер құрамында бір түрлі моносахаридтердің қалдығынан тұрады. Мысалы, оған крахмал, гликоген, тек қана глюкоза молекуларынан тұрады. Гетерополисахаридтер әр түрлі моносахаридтердің қалдығынан құралған және олардың туындыларынан құралатын биополимерлер. Гомополисахаридке жататын крахмал өсімдіктердің негізгі қоры болатын, көмірсу және адамға азық-түлік малға шөп болатын аса маңызды полисахарид. Екі бөліктен тұрады: 20% амилоза және 80% амилопектиннен. Амилопектин крахмал дәнінің сыртқы қабығын құрайды. Амилопектиннің құрамы тармақталған. Мұнда негізгі тізбек альфа-1,4 гликозидтік байланыс арқылы жалғасқан глюкоза қалдықтарынан тұрады. Амилоза құрылымы тармақталмаған, созылыңқы келеді. Мұнда глюкоза молекуласының қалдықтары альфа-1,4 гликозидтік байланыспен байланысқан. Неге альфа-1,4 жалғасқан немесе байланысқан? Крахмал ақ ұнтақ суда ерімейді, ісінеді, ыстық суға салса клейстер береді. Ал амилоза суда ериді, йодпен әсер еткенде көк түске боялады. Амилопектин суда ерімейді, йодпен әсер еткенде күлгін түске енбейді екен, енбейді. Ал бізде амилозаның құрылысы бірдей, яғни глюкозаның қалдықтарынан тұрады, арасындағы байланыс альфа-1,4 гликозидтік байланыспен байланысқан. Амилопектиннің формуласы бұл жерде де глюкозаның қалдықтарынан тұрады, бірақ молекуласы тармақталған. Арасында байланыстар альфа-1,4 гликозидтік байланыс және 1,6 гликозидтік байланыспен байланысқан. Келесі гомополисахарид гликоген. Жануарлардың полисахарид қоры бауыр мен бұлшық еттерде қанда жиналады. Ол организмге қуат беретін заттық қор. Крахмал молекуласына қарағанда гликоген молекуласының тармағы көп және құрылымы ашық. Таза гликоген ақ түсті ұнтақ, суда ериді, коллоид ерітінді түзеді. Йодпен әсер еткенде қызыл түске немесе қызыл қоңыр түске боялады. Бауырдың беткі жағында түйіршік түрінде болады. Молекулалық массасы өте жоғары, 1-1,5 миллион шамасындай. Гликогеннің құрылымы амилопектинге ұқсайды және жиі тармақталған болып келеді. Целлюлоза өсімдіктер жасау негізгі материалы. Таза целлюлозаның талшықтанған құрылымы бар және органикалық еріткіштерді ерімейді. Ол Швейцар реактивінде ериді. Молекулалық массасы толық анықталмаған, шамамен 10 миллион. Химиялық реакцияда спирттік қасиет көрсетеді, қышқылдар мен эфирлер түзеді. Бұл қасиеті нитроцеллюлоза түтінсіз оқ-дәрі вискоз жібегін алу үшін пайдаланады. Целлюлозаның молекуласының фрагменті бұл жерде де глюкоза қалдықтарынан құралған, арасындағы байланыс бета-1,4 гликозидтік байланыспен байланысқан. Гетерополисахаридтер, яғни әртүрлі моносахаридтің қалдығынан құралған, оның бірінші өкілі гиалурон қышқылы. Организмде табиғи түрде болатын тұтқыр гель тәріздес полисахарид. Оның негізгі қызметі көзге, терге, шашқа, буындар мен нерептерге арналған майлағыш және жасартқыш ретінде қызмет ету. Дененің гиалурон қышқылымен қамтамасыз етудің жартысы тері тіндерінде болады. Терінің жұмсақ, толық және серпімді ұстап тұру үшін қажетті полисахарид. Оны гиалурон қышқылының құрылысы бета-глюкурон қышқылы мен N-ацетил глюкозаминнен тұрады.
арасындағы байланыс бетта 1:3 гликозидтік байланыспен байланысқан. Келесі хондроитин сульфаттар. Олар сүйек тінінің, шеміршектің, сіңірдің, көздің, мүйіз қабығының, жүрек қақпақшаларының құрамдас бөлігі. Хондроитин 4 сульфат. Хондроитин 4 сульфат D-глюкурон қышқылымен N-ацетил D-галактозамен 4 сульфаттан тұрады. Арасындағы байланыс бетта 1:3 гликозидтік байланыспен байланысқан. Хондроитин 6 сульфат. Гепарин. Қанның үйіне жол бермейді. Қанда, бауырда, өкпеде, көкбауырда, қалқанша, безде және басқа тіндер мен органдарда болады. Гепариннің молекуласы альфа-1:4 гликозидтік байланыспен байланысқан 2 сульфат туындылары түріндегі глюкурон қышқылымен альфа-глюкозаменнен тұрады.